Рашид Абдуллинны иске алырға ғана қалды шул. Мен аны айтыр едім ұлы шахыс. Артист көңілі. Ашық жүрекілі, зор жүрекілі кіші еді ол. Планнары да зор еданың. Әнінде жырлар жазған кіші ол. Ватаным, неген кәй қартаясың. Алар бит бір күнлік жырларына түгіл. Алар ұзақ яши тұрған жырлар. Әлі жүрчілары да табылыр, Алла берсе. Саяр ансамблін болдырған кіші, Ринат Ибраимовны зор сахнада шығарған кіші, ол ансыда Рашид Абдуллин. Ол имшақ көңілі, ашық кішейді. Шаян шақлары болғанда қатырлейм. Артист көңілі кішейді ол. Әмі тирен фикірлі, тиреннен өлетірған кішейді. Композитор боларақ, алар барсы да шонды бит, шонды боларға тиешті алар. Мен аның Халәлжевтінде яқшы білем, Ләлә білен бірге оқыдық біз. Біздің курсы біздің ең мотор, ақылы, сабыр қызайды ол. Аннан да бақты болды менімше Рашидтің. Жырларын да жырладылар. Композитор боларақ та танылды ол. Ләкин түрлі вақытлары болғандыр енді. Аның да ижатында да болды шындай вақытлары. Зор көлемлі әсәр язырға қияланып жүрейді ол. Мюзикл язам дейіп те қияланды. Но поддержка болмады. 80-ші жылдар башыйды ол. Ол вақытта кабинетлар бойынша жүрей тұрған кіші түгіл еді Рашид. Жүрмәсәң бит қай вақыт шулай іш та бармай. Поддержка болмады культура министрлігі тарапынан. Енді 2000-ші жылдарда тағын бір зор қиялы бар еданың. Заманша опер язам дейіп, бір заман, бір вақыт келген еді ол союзға. Мейтем, Рашид, давай-давай, сен болдырасың, мейтем, сен болдырасың, сенің шонды мотор келерің бар, жырларың бар, оркестрында сен яқшы білесің. Ансында болдырға үлгірмәді, ансын үлгірмәді. Анда да либретті керек еді бет, либреттесілер Татарстанда нешіліп тұралар көп түгіл ақырсы. Либреттіні табырға, либреттіні болдырға. Но фикірлері бек зор мотор еді. Сүнген елдізлар, Карим Тинчуринның драмасы бойынша, оланы заманша, бүгінгі күн кішілері тұрында селерге опер сахнасынан шынды фикірі, шынды ойлары бар еді. Рашид Абдуллин, менімше, лайықлы кіші. Аның жырлары да жырланыр, аның мұрау батырлары да тағын телевидениедан башқарылыр, менімше. Шулай болсын, іске алық, ұнатмайық, аңды композиторлар бізді бар, әм бұл ашақ. Рахмет сізге.